Енді біраз қай жыл дүниеге келді, қай жыл дүниеден өтті, қалай өткен бәрі енді мектеп кезде өтті, қазір есте жоқ. Жоқ, қалай Мұхтар Шаханов? Дұрыс айтқан жоқ. Мен келем тау ішінде түнделетіп, орманды өлеңдетіп, күңіретіп. Арқаның кербесі ол Көкшетауы. Енді біз білеміз өнер адамдары былай шабыттанып, арқасы қозып тұрады, ондай кезде жоқ деген болмай. Сіз енді өнерге келгенін түсіндік. Жалпы өнерде қалай шабыт аласыз деп сізден сұхбат аласыз. Тым қуып кеттің ғой, ана логика дегенге. Стиральный машина деп кім айтты саған өмірдің бәрі? Ой, ой, осындай да ауыл не. Баршаға сәлем, бұл Қазақстан тарих порталы және тарихи квиз интеллектуалдық ойыны. Менің атым Нұрлан Нұрыш және ойынымызды бастамас бұрын қонақтармен таныс болайық. Тарихи квиз интеллектуалдық ойынның бүгінгі қонақтары Бексұлтан Әкімжан және Ардақ Қасымханов. 30 жылдан астам тарихы бар Таңшолпан таңғы ақпараттық көңілашар бағдарламасының жүргізушілері. Бексұлтан отандық кинотуындылардың жұлдызы болса, Ардақ мерекелік іс-шаралардың тізгіншісі. Жұмыста әріптес болса, өмірде дос Бексұлтан мен Ардақ бүгін неше сұраққа дұрыс жауап бере алады екен. Бірге көрейік. Ардақ Бексұлтан біздің бағдарламаны тарихи квиз деп аталады. Тарихқа байланысты сұрақтар қоямыз. Қорқып келдік негізі. Қорыққанда енді қойылады екен. Есіңнен қорықпаңыздар. Мен барда ешіңнен қорықпаңыздар. Болды. Болды. Қай жердіксіздер негізі? Мен негізі Көкшетаудың. Көкшетау? Мен Тараздың. Тараз. О, міне Тараз. Бізде жерлес деген нәрсе бар бізде. Бұл бағдарламада бар ма? Оны мен қосып кетсем болады ма? Болады деп. Мен Таразда туылған деп па? Иә, негізі мен әкем Таразда туылған. А, болады деп па? Иә. Жақсы, енді былай ойын шарты бойынша бізде 3 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең логикалық сұрақтар. Жылдам, тез жауап беру керек. А, сосын ол жерде нұсқа болмайды. Логикаға саласыздар. Екінші кезеңде тарихқа байланысты 4 нұсқадан болады. Дұрыс нұсқасын таңдап, енді нұсқаны оқып біткенше күте тұрасыздар. Үшінші кезең менің ең жақсы көретін кезеңім, ол сурет сипатта деп аталады. Сіздерге тарихи тұлғаларды көрсетемін. Осы жерде шыргендер. Енді бұл көпке танымал кісілерді алдым, енді барынша тырысамын. Барынша ма? Иә. Енді ол кісінің аты жөнін айтсаңыздар, бір ұпай. Ал егер тарихқа несіменіңізді қалдырды, қосымша мәлімет. Қосымша мәлімет факт айтсаңыздар, 2 ұпай болады. Өлең оқып берсекші. Өлең оқысаңыздар, енді бұл жерде ақын кісілер ма? Опана, ақын кісілер бар екен. Бар ма? Иә, өлең оқысаңыздар, мен 3 балл оқып бердім. А, болды. Пай пай, мәртісімін. А, өлең басып кеткен ба? Пай пай. Жақсы, осылай енді бізде бағдарламаның дәстүрі бойынша келген қонақтардың қай жерден және ол жерден қандай тарихи тұлғалар шықты, соны бір сұрап алсам, иә, сіздерден. Біздің дәстүр бойынша сондай негізінде. Әреке. Мен келем тау ішінде түнделетіп, орманды өлеңдетіп, күңіретіп. Арқаның кербесі ол Көкшетауы. Енді иә, арқасы бар азаматтар көп қой, Көкше өңірінен шыққан, иә. Сәкен Сейфуллин, Сәкен Жүнісов. Енді біздің жалпы менің былайша айтқан кезде осы тарих демекші, бүгінгі квизға келіп отқаннан кейін айта кетейін, осы өнерге келуіме басты себепкер осы тарихи тұлғалар. Негізі, иә, мысалы, мен бала күнімде мектепте оқып жүрген кезде бір аян беретін басты менің былайша айтқан кезде қоғамда бір қалыптасуыма себепкер болған поэзия әлемі негізі, иә. Мен мысалы Абайды жаттап өстік, Мұқағалиды жаттап өстік, Яссауи атамыздың хикметтерін жаттап өстік, Фариза Оңғарсынова, Махамбет, Исатай. Енді ол кезде мен мысалы жаңағы поэзияға қатысты не бар қалмайтынмын. Мен енді егер сол бүкіл жаттаған бәрі қазір миымда болса, ойбой кәдімгідей деген сияқты, иә. Енді ол кезде мысалы Абайдың 300 өлеңін жаттап, 2 поэмасы, 35 қара сөзін мысалы жатқа білетін едік та, енді сол кезде мысалы Мұқағалидың қанша өлеңі, Махамбеттің өзі бар жоғы 80 өлеңі бар мысалы, yeah. Сол бүкіл өлеңін жаттап, Фариза апамыздың қаншама өлеңдерін деген сияқты. Ол кезінде мысалы Яссауитан оқуларында ол кезде жаңағы мен мақтанып кеткен сияқтымын, иә, что-то, иә, сондай болып жатқан сияқты хикметтер. Енді бала күнімізде 5-6 сыныпқа тілге ауыр да, мысалы әнтәл хади деген сияқты, енді кәдімгідей құраннан алған сөздер бар деген сияқты. Сол себепті жалпы айтқан мына сөзінің жалпы әлқиссасы, беташар сөзін негізі айтып жатқан себепкер болған сол нәрсе. Енді қазір кішкене ұят болып қалатын шығар, біраз тарихи дүниелер деген білмей қалып жатсақ. Енді өзім жайлы дегеннен кейін айтып жатырмын ғой. Негізі Көкшетау өңірі, бірақ менің марқұм әкем Тараздың азаматы болған. Тараздан да міне
оң жағында белгілі азамат отыр ғой. Жақсы переход болды Таразға. Иә, бірден сол себеп Тараздың жігіт жалғастыра берсін. Иә, сіз енді өнерге келген түсіндік. Жалпы өнерде қалай шабыт аласыз? Деп сізден сұхбат алайын деп қалып қойған ба мен жақта? Жайлы кетейік. Иә, Тараз несімен мақтанады? Тараз тарихымен мақтанады. 2 жылдық тарихы бар. Енді бәріңіз білесіздер, Жамбыл Жабаевты білесіздер. Сондай бір ұлы тұлғалардың шыққан жері. Және біз кесенемізбен мақтанамыз. Қарахан баба, Айша бибі, баба Жақ хатунның кесенесі түрлі. Барған жерде адам Таразда негізі қалғысы келеді. Көп адам көшкіміз келмейді, осы жердің таза ауасын айт, осы жердің аурасын айт, осы жердің бір андай тарихи бір несі ұрттатты. Вот. Сосын мысалы енді бізде мына қолда бар алтын қадірі жоқ дейді ғой. Мен мысалы жүрген жерім, мен айына бір кемінде 3-4 рет Бурабайға баратынмын. Мысалы Бурабай вообще маған қызық емес сияқты. Енді былайша бәрі Бурабай тамысанып екінші Швейцария деп, мысалы 300-дің басын қосқан Абылай атамыздың, иә Абылай ханның арнайы орны бар иә деген сияқты. Енді барлығы табиғаттың неше түрлі аң құстың кейіптерін елестеткізіп, бүкілінің жаңа батырдың жатқан кейпінің тарихын барлығын айтып жатады ғой аңыз әңгімелерде. Мысалы сол нәрседе негізі қазір бірақ сағынамшы. Мысалы бармай мен бір 2 жылда бір достарымызбен, бір болмаса туған туысқандар әдетте қалай біздің ауыл негізі бәйтеректің өзіне туған туысқан келген кезде ғана алып барамыз ғой. Сол сияқты мысалы Бурабайды кәдімгідей сағынамын, және басқалар барып жатқан кезде сырттан бүйтіп қараған кезде мен осындай жерде, осындай өлкеде, осындай өңірде аунап өскен екенмін ғой деген сияқты өзіне бір мақтаныш кернейді. Негізі біздің енді шығысымызды алсаң Катонқарағай, немізді батысымызды алсаң мысалы Маңғыстаудың қандай табиғаты, иә Көкшетау мына жақта, Бурабай ар жақта, Павлодарда мысалы Баянауыл деген сияқты ғой. Сол себептен біздің жалпы еліміз, жеріміз табиғи осындай әсем табиғатымен де, және сол табиғатта, сол табиғаттың бір тылсым күшінен нәр алып, содан бір энергетик, эмоция алып, біздің қазақ еліне қаншама ұлы тұлғалар дүниеге келді. Қай жерде қаза берсеңіз де, қай жерде айтсаңыз да, әрбір өңірдің өзінің мысалы дүлдүлдері, бұлбұлдары бар да. Бірінші кезең логикалық сұрақтар, иә айтқандай. Менен кейін жауап бер, иә. Бір-бірлеріңізге қарсыласыздар, айта кетейік. Бірінші сұрақ: дұрыс емес кезде айтылады. Не айтылады? Дұрыс емес кезде айтылады. Дұрыс емес кезде айтылады. Дұрыс емес кезде не айтылады? Қате? Дұрыс емес кезде айтылады, аха. Қандай сөз айтылады дұрыс емес кезде? Дұрыс емес. Дұрыс емес. Логикалы. Дұрыс емес кезде дұрыс емес деп айтасың. Дұрыс емес деп айтасың. Соңы да білесің да. Мынау таңшолпан жүріп жүрсің, ұятымызсың. Мынау енді сіздерге бірінші кезеңнің мақсаты сол ғой, кішкене ойынды түсініп алсын, білесің деген сияқты. Жақсы, екінші сұрақ. Бір ұпай Ардаққа кетті. 17-ші ғасырда Марко Арони қандай тамақ түрін ойлап тапты? Марко Арони кішкене келеді. Студенттердің ең сүйікті тағамы. Макарон. Дұрыс, макарон. Бір ұпай. Марко Арони деп, макарони деп осып кеткен. Марко Арони. Студент кезінде жоқ тұрдым ғой. Мен бірақ макарон жемеймін. Мен жүргізушімін ғой. Өзі ақшам болды, мен бешбармақ жейтін балалар. Мен барлығын кәдімгі жеке-жеке тамағын алып келдім. Мына студенттің кезін сезбегенсің ғой. Жоқ, сездім, мен жай барып бақылап кететінмін. Так, үшінші сұрақ. Термометр аязда 3 градус көрсетіп тұр. Термометр. Осында 2 термометр 3 градус. 2 термометр 3 градус, иә, дұрыс. Мотоцикл жүргізушісі ауылға келе жатқанда жолдан өзіне қарсы 3 жеңіл машина және 1 КАМАЗды кездестірді. Ауылға неше машина бара жатыр? 4. 3. Ә, тоғаныс, 1. Жоқ. Қайдан, мен дұрыс түсінбей қалдым демек. Мотоцикл жүргізушісі ауылға келіп келе жатыр, иә. Қарсылас 3 машина шықты. Бір мотоцикл. Иә, бір мотоцикл. Мен бірден ойлаймын. Сосын бір машина дедім ғой. Мотоцикл. Машина демей ме? Төртеуі шығып келе жатыр, бұл мотоцикл. Міне, ойын қыза түсті, иә. 2-2. Енді соңғы сұрақ. Машинаның қай дөңгелегі айналмайды? Машинаның қай дөңгелегі айналмайды? Жоқ, не, стиральный машина. Жоқ, көлік дейінші, машина деп жазып қойыппын. Көліктің қай дөңгелегі айналмайды? Запас. Иә, запас. Бірінші мен бастаған сияқтымын. Олай істейік, егер бірден З деп бастадым деп па? Бір-бір ұпайдан қосып берейін, иә? Егер запас деп. 3-3 па? Иә, 3-3. Мінекей, ол бірінші кезең осындай тартысты басталды. Мен тым қуып кеттім ғой, иә? Ана логика дегенге. Иә. Стиральный машина деп қойыпсың. Жоқ, бірдей келесіздер енді, деңгелесіз. Енді қинайтын кезең, екінші кезең. Кішкене қинайық сіздер.
бірінші сұрақ, адамзат алғашқы құралды неден жасады? Тастан, ағаштан. Бірақ тастан деп айтып қойды. Сол үшін бір ұпай қосты. Мен негізі мәдениет танытып күтіп отырдым ғой. Құлай істеймін. Жақсы, Ардақтың мәдениет таныс үшін бір ұпай қосып берейін. Ой, мәдениет мен 4-те 4 болдық па? Иә, өйткені мәдениетті адамдар. Енді келесіде күтеміз, иә? Иә. Нұсқаны күтеміз. Иә, мен ұмытып кеттім. Жақсы. Бірде бір. 7-ге тоқтаған 6 елге бастамайсың ғой. Болды. Екінші сұрақ, екінші кезең екінші сұрағым. Алашорданың уақытша орталығы болған қаланы атаңыз. Уақытша. А. Омбы, Б. Семей, С. Отырар, Д. Алматы. Логика салайық бұл жерде. Д. Алматыны алып сәйкес салып, бірдене жеңілдік болсын. Омбы, Семей, Отырар. Семей. Дұрыс. Семей. Бәрекелді. Бір ұпай Ардаққа. Үшінші сұрақ. 1960 жылы Қазақстан КПОК бірінші хатшысы болып тағайындалған кім? А. Әлихан Бөкейхан. С. Мұхтар Әуезов. Д. Жүсіпбек Аймауытов. Б. Дінмұхамед Қонаев. Жүсіпбек Аймауытов. 1960 жылы. 1960 жылы. 60 жылы, аға. Қонаев? Ая, Қонаев. Ая, Қонаев. Төртінші сұрақ. 1970 жылдардан бастап экологиялық апаттық аймақ. 70 жылдардан басталған аймақ. Mm-hmm. А. Семей полигоны. Б. Каспий теңізі. С. Арал теңізі. Д. Байқоңыр кенті. Семей. Арал. Бесіктан? Арал, иә. Дұрыс. Бірдеңе болсын алсын деді. Төртте бір болса, иә. Енді бесінші сұрақ. Шәкен Айманов қайтыс болған қала. О, қазақ фильмінің. Иә, қазақ фильмінде. А. Алматы. Б. Мәскеу. С. Париж. Д. Таллин. Енді логикалы салсақ, бұл жерде енді Шәкен Айманов ол кезде көп саяхаттап жүрді, иә, жаңа кино саласы бойынша Алматыда тұрды, негізі жұмыс көзі Алматыда болды. Парижге де баруы мүмкін. Д. Таллин ол кезде КСРО-ның құрамында болды деген сияқты. Сондай нәрсе. Мәскеу еді бізге. Соңғы рет премьерасы қай жақта болды? Тағы неге айтасыз? Париж, Таллин. Париж, Таллин, Мәскеу, Алматы. Мәскеу. Аха, Мәскеу. А бірақ бірінші айтып қойдым, Мәскеу дұрыс, дұрыс, Мәскеуге айтып болды. Иә. Өкінішке қарай ойлаған үшін деген бермейді ғой. Мен ол да жеңілдік деп қойған ойлап. Анандай ма? Әдемі көзің үшін саған 5 деген сияқты ма? Шерге тұрып әдемі көзің үшін деген қате болар, сол себепті. Жақсы, Мәскеуде қайтыс болды. Өкінішке қарай Шәкен Айманов жол апатынан қайтыс болған Мәскеу қаласында. Яғни ол кісіні қағып кеткен болатын. Енді қателеспесем, сондай бір оқиғасы бар. Мінекей, құрметті көрермен, егер сіздер біздің қонақтан да бірінші жылдам тауып отырсаңыздар, комментария кіріп, комментария бөліміне жазып кетіңіздер. Бұл өздеріңіздің де білімдеріңізді сынап көріңіздер. TikTok-та бірдеңеде Абайдың суреттерін нені көрсетіп жатады ғой. Иә, сондай болып тұр. Сіз танымай қалған кезде, өй деп жаңа барлық өзінің пікірлерін өзі тауып, өзіңізді көреген. Осында барынша осында білмей ме деген сияқты. Жеңіл суреттер алып, кімнен бастаймыз? Арекеңнен бастайық. Арекеңнен бастайық. Жақсы. Онда арекеңнен бастасақ, қиын сұрақтан бастайық. Қиын суретті қояйық. Қойшы. Неге үйттіңдер? Жеңіл. Қиын емес жарайды, мынадан бастайық. Мен өзім көріп алайыншы бірінші. Аха. Өзім оқып алайыншы деп па? Мына кісі кім? Енді бұл енді бүгін ғана кітабын алып едім. Сыйлап едім маған. Қазір. Бастапқы жаңа поэзиясын несін бастай алмай аламын ше? Кім айтты саған өмірдің бәрі? Ой, ой, осындай да ау не. Былай істесек болды, телефонның жаны болсын. Болы ма? Бірден тез жылдам қарап. Бірден қарап жейінші. Енді біз білеміз өнер адамдары былай шабыттанып арқасы қозып тұрады ғой, ондай кезде жоқ деуге болмайды. Қазір басымыз ашық деп шығып кетіп қалады. Жоқ, айтпақшы, айта кетейін, қазір қарап алды деп жүрмесін енді. Мұхтар Шаханов енді барлығы біліп отырған түсінікті ғой енді. Жоқ, қалай Мұхтар Шаханов? Дұрыс айтқан жоқ. Мен біліп тұрмын ғой кім екенін. Ардақ қателесті. Мен жерлесімде басында айтып қойдым еще. Мұхтар Шаханов емес. Қазір бір қайтадан бір суретін көрсетейін. Бір ойлан. Шерхан Мұртаза. Бәсе. Кім? Ұпай қайда? Ұпай қайда? Мен ана бүйтіп автоматым басқан. Жоқ, жоқ. Мен қандай мен ана нені ойыма өлең келді да, бір бірінші өлең келді. Содан кейін барып, сонымен ана өлеңнің несімен қуып, бірден оқып беремін ғой деп соны ойлап отырмын. Бұл заңдылық көп шатастырады Мұхтар Шаханов пен Шерхан Мұртаза. Енді аттары кішкене келіңкірейді деген сияқты. Жоқ, Шерхан Мұртаза. Иә, өлеңмен шатасып, сол бірінші өлең ойыма кеп кетті. Сонымен шатасып қалғанмын ғой. Кешірім сұраймын. Мен екінші факт айта кетейін. Жамбыл облысы Қаратау біздің жерлесіміз. Қандай өмір? Басында бірден айтып кеттім, иә?
Значит, мен бұл жерде ұпайды қалай енді көрермен шешім кім шешеді? Байстик, онда. Бірақ байстик, ол қателесті Ардақ. Негіз білетін кісі ғой енді журналистикада жүрген деген сияқты білетін. Сен енді нақты бір факт айтып кеттің. Бір-бір ұпайдан қосып. Тамаша. Қарсы ешкімге қарсылық ешкім. Құрғаннан жақсы ғой. Жақсы. Енді тағы бір факт айтатын бар ма? Қаразда шараға аралайды мектептерді. Кездесу ұйымдастырады көп. Сол кезде біз енді Шерағаның көзін көріп, кәдімгідей қол хатын алып, сол жақта әр кітабын бізге сыйлап, есімін кім деп, кәдімгі әрқайсымыздың оқушыларының аттарын сұрап, ерінбей, қанша оқушы келіп тұрып, бәріне жазып береді. Міне көрегенділік қайда жатыр. Сөйтіп бәріміз сол суретке түсіп, кездесу болып, сондай бір бақытқа кенеліп. Енді ол кезде жазушылармен кездесу, интернет қатты жоқ, тек қана телевидение. Кітаптарын оқып, мектепте оқисың. Сәкен, Сейфуллин, Алихан, Петкан оқып, Шерхан Мұртаза тұрады. Шерхан Мұртаза туралы оқисың кітапты. Сол жайлы білесің, оның өмірін көресің. И өмірде көру бөлек сезім болады. Жаңа Ардақ айтты ғой, маған көп тарихи тұлғалар әсер етті деп. Өзіңе сол Шерхан Мұртаза әсер еткен кез болды ма? Бір кәсіби мансабыңда, жолда деген сияқты. Енді бір айтқанда сол мектепте көрдім, одан кейін көргенім жоқ. Енді жаңағы қазір. Тағы бір әңгіме жоқ па? Сәкен емері жазы қайтарға. Жазы жоқ. Жауап қайтар. Басқа бір неге кіріп кетсің, е? Мен жаңа мұтқаптым да соған қарап не дегенім ғой жаңа. Енді бірген дүниеде өткен адам ғой. Иә, иә, бірген дүниелері көп та. Жазып өткен осы кем дүниеге байланысты. Соның біреуін оқып берейін. Кешірім сұраймын, мен жатқа айтпағаным үшін, е? Жоқ, айта. Ұйықтап жатқан құмырсқаны көрмедім. Бәрі қыбырлап, шыбырлап, жем тасып бара жатады. Біз ғой түске дейін ұйықтаймыз. Түстен кейін қыдырамыз. Бай баласы байға ұқсайды, байланбаған тайға ұқсайды деген осы. Жалмауыз дейді. Бір ем дүние. Яғни жалқаулықты меңзеп, иә? Сол себепті қазіргі заманның бір көрінісі ғой. Барлығымыз жалқаумыз, мен де жалқаумын, өте жалқаумын. Өз-өзімді қанша қайраймын осы бір жалқаулыққа қатысты. Мына негізі ер азаматты құртатын дүниенің бірі желкедегі жалқаулық қой. Сол себепті енді қырсық мінезіміз тағы бар деген сияқты. Сол осы жалқаулық деген дүниені бір барлығымыз жеңсек, біз қазақ елінің өрге қарай басуына өзіміздің әркім бір септігімізді тигізуіміз керек деп ойлаймын. Мінекей құрметті көрермен, осындай ұлықтаудан кейін, иә, Бексұлтан біреудің бала күніндегі ақпарат есіне түсірді. Ардақ тағы бір жаңа тағы бір балдан десей, тағы бір балдан қосып берейінші. Не деген мәрт жігіт едің деп айтасың? Бір цифрдің өзгермесі еш болмаса. Не деген мәрт жігіт едің деп па? Жақсы. Онда келесі сұраққа көшейік. Бексұлтан. Бексұлтандық. Қиынын қойыңызшы, Бексұлтан. Қиынын қойды. Мінекей. Бексұлтан. Кім қойды? Жақындатайын ба? Кенесары хан. Иә, Кенесары хан дұрыс бірден тапты. Ақпарат беріп өтсін. Қазақтың соңғы ханы. Иә. Мен факты да айттым, тапты. Иә, тағы бір факт айт. Бір енді оған жері мүмкін қалаға қайтыс болды, кімдердің қолынан қайтыс болды деген сияқты. Кенесары хан енді ол Қазақтың соңғы ханы, соңғы көтеріліс жасаған хан, осы Ресей шапқынына қарсы тұрған хан ғой. Мен білетін. Енді біраз қай жыл дүниеге келді, қай жыл дүниеден өтті, қалай өткенін бәрі енді мектеп кезінде өттік, қазір есте жоқ. Бірақ енді осы ақпарат айтқан үшін екі балл қосып беремін. Жаңағы айттың ғой, соңғы ханы дедің, сондықтан Ресейге қарсы шықты дедің, иә, Ресейдің озбырлығына, отаршылығына қарсы шыққан. Енді қасқа кімге қарсы шығады? Бұл да қызық. Ол Италияға қарсы, ол сатқа шықпайды ғой мысалы. Логика. Намибия мемлекетіне қарсы шықпайды ғой енді. Сын логикасында жұмыс істеп тұр. Жақсы енді. Бұл балға мен келіспеймін негізі. Жақсы, екі балл. Мақұл ал. Берген екенсің. 4-2 дегенде үндемедім жаңа десең. Жақсы, ал, кетіп келесің. Ардақ өзіңе арналады. Мына кісі. Бексұлтан. Мен таң, сіз айтып. Таң ба? Иә. Өнер саласында, иә, кісі. Подсказка береміз бе Ардаққа? Ардан басталмай ма? Фамилиясы ма? Жоқ. Фамилиясы Шыдан басталады. Онда кім? Қазір айтам. Жоқ, аты, иә, аты Шыдан басталады. Есімі Шыдан басталады. Ал фамилиясы Жыдан. Шара Жиенқұлова? Иә, Шара. Бірден тапты, жақсы. Факт айтып кетсем, бұл кісі кім болған? Мінекей суретте де көрсетіп тұр. Енді иә, суреттен ақ қазір осындай қазақтың би өнеріне үлес қосқан десең, енді оның бір тавтология емес, енді қалай айтсақ, бұл көріп тұрған нәрсені бір жалпы бір ақпарат сияқты айтқан сияқты болып қаламыз. Енді сөздің ашығы негізінен менің де бір
Шара Жиенқұлова жайлы білетін бар ақпаратым осы ғана, бір андай қатты тереңінен көп білемін деп айта алмаймын. Ол андай Кенесары хан соңғы хан деген секілді. Иә, сондай бір. Бәрі білетін жалпылама ақпарат. Иә, жалпылама ақпараттар ғой енді. Бексұлтан, саған қиындауын ойың. Енді бұл жерде біліп қойып отырсың. А енді сапасы нашарлау сурет, бірақ десе де бұл кісіні білу керексің. Сапасы нашар. Иә, таним. Аха. Айтып ақпараттарын қосымша бәрін айтып. Мәншүк Мәметов. Иә, Мәншүк Мәметов. Ақпарат беріп отыр. Қанша адам мәссаған соғысты, мен есіме түспей тұр. Тура осы кісі жайлы қазақты жазылған, осынша адамды кәдімгідей ұстап тұрған деген секілді. Мәншүк Мәметов. Әлия снайпер болған дұрыс па? Әлия снайпер болған, Мәншүк пулеметші болған. Сол именно пулеметчик болып, қаншама адамдар бүйтіп ұстап тұрған, нақты бір фактпен саны жазылған. Бір мезетпен ма? Иә. Есіме түспей тұр бірақ. Жаңа мен айта кетейін, Шара Жиенқұлова әдет қазақтың жаңа әдет ғұрыптың салт дәстүрін халық билерін зерттей отырып, енді бәрімізге баршамызға белгілі, мына Тәттімбет, Айжанқыз, Қаражорға билері дүниеге келген екен. Енді содан кейін тағы мына жерде қосымша бір ақпарат айтатын деген жерде ақпарат шығып екен. Бұл жерде тумасы Арғын тайпасының Қаракесек руынан шыққан деп жазылған екен. Мен руласым. Сосын Алматы қаласында өз жұмыс істеген, иә? Туған күні 1912 жылы екен, 18 шілдеде туған жері Алматы. Не Алматы? А, иә, Алматы енді есіме түсті менің. Шарапамыздың арғыны екенін біліп кететін бұны. Мінекей, квизға келіп бірнеше ақпарат біліп кетті, иә? Мысалы. Жақсы. WhatsApp-та ботам деген жазып отыр екен, ол емес. Бексұлтан бір ұпай қосып беремін саған, иә? Енді ақпарат еске түсті. А, пулеметшік болған. Пулеметшік екен жаңағындай ғой, бәріміз білеміз. Кенесарының соңғы хан деген сияқты. Иә, ұялмайды екен, ә? Қоя ала берген. Жақсы. Енді ең соңғы суретті ортаға екеумізге, иә? Енді кім бірінші жауап? Бірінші жауап береді деген адам ба? Жақсы. А? Бір ұпайға, бір ұпай. Сосын былай істейік, бұл кісі туралы енді бәрімізге белгілі кісі, ақпарат көбірек айтсын. Айту керек, иә? Айту керек, солай дұрыс болады деп ойлаймын. Мына кісіні... Фаризан қарсың ба? Мә, бүгін ғана апайымыз... Бәрі бүгін ғана келсең, бүгін ғана кітабын алды. Бүгін ғана кітабын алды. Менің Фаризам кітабының тұсаукесерін жасадық бүгін. Фариза қыз, Фариза жан. Бұны мен енді екеуінде поэзия оқитын білемін, сол үшін ең соңына қалдырдым, ортаға тастап тұрым, қолқа салып. Енді білесіздер ғой бұл кісіні, қай жерде қайтыс болғанында, кім екенінде, немен айналысқанында, Жазушылар одағында жұмысты қызмет еткен барлығын білетін шығарсыздар, иә? Иә. Біліп тұрсыз. Бір-бір өлең оқып жіберсеңіздер, бұл кісінің негізі... Мен жатқа білетін өлеңі бар, бірақ бір қараласам болады ма? Әрине болады, бәрі болады. Қателігі жастықтың біліне ме, сақтық қажет албырттық гүлінеден. Қыз баланың жігітке сүйемдеу жараспайды ғасырдың бірінеден. Тегін бақыт уақыттан алынбайды, сүйемін деп қыз бала жалынбайды. Өзгермейді жүректегі жігіттердің МВВ-ға махаббат бағынбайды. Қыз үлесі қашанда болуана, ол үшін жоқ сүйудің жолы ғана. Жаным деген жігіттің жат көрмеңдер, өзі қыздың, өзі сүйу қыздардың соры ғана. Актуалды өлең. Актуалды. Енді мына өлең ұзақ, бірақ көбінесе осы өлеңді инстада оқиды көбісі. Не? Ұзақ дегенде қанша шумақ? Енді біраз екен негізі. Мен ондай ұзақ деп ойламаппын бұл өлеңді. Соңына дейін оқисың ғой? Жоқ. Қысқа жерінен қайырайын, қазір ұзақ болып кетеді. Жақсы. Мен сізді ұнатамын. Сізді ойлаумен атады бұл атаңым. Жалғыз арман жанымды шайлап алып, сенделем үмітпен бір атамын. Түгіместей әлемдік айыптаулар, не ұмтылған асқарым, жыр, атағым. Мүмкін ессіз осы бір сезіммен біреулерді өксітіп жылатарым. Не өзімді даңқтың тұғырынан, мүмкін тіпті бір жола құлатарым. Жан сабағым бәріне де дайынмын, қарсаламын. Қарсаламын үзіліп қалса дәнім, біреулердің күңкілін жазғыруын, мысқылы мен өсегін баршаларын. Соның бәрі тұрмайды жалғыз ғана, сәтімізге қауышар аңсағаным. Бірге жұтар ләззатты таңсамауын. Жырлап өтем, белді будым алдағы сынға бекем. Арпалысам, асудан, мұңынан өтем, сізге жетер жолымда кешем бәрін. Мені тоқтата алмайды тұлға бөтен. Арпалысыз, армансыз, мұңсыз күндер жайбырақат тірліктің құндағы екен. Соның бәрін, бәрінде сезімнің жолында құрбан етем дейді. Беу шіркін. Әдемі, иә? Не деген сөздер. Көбінесе Фариза апамыз осы махаббат тақырыбында жазған, иә? Қазірше мен енді өлең оқыған жоқпын, көп өлеңдерін білмеймін, бірақ ақын екен білеміз ғой. Бірақ көп. Не, осы ғой мысалы, иә? Кезінде мен мысалы Фариза апамыздың 130 өлеңін бе жатқа білетін. Енді ол кезінде болған кезде осыдан бір 17-18 жыл бұрын ғой. Шамамен.
сондай кездер. Жалпы анандай поэзия оқыған кезде дауысқа да ыңғайлы не өлеңдер болады? Иә, адамның өзі бір табиғатына, мен мысалы андай өлеңдер жақсы көремін. Бір оқиға желісі өрбейтін өлеңдер жақсы көремін ше. Мысалы, өлеңдер ауыр болады көбінесе. Жоқ, ол жерде мысалы сен оқиғаны айтып жатасың ше. Ол өрбейт, шарықтау шегі болады, тоқтайды. Яғни кәдімгі бір оқиға суреттеледі. Мысалы, іштің қамы, әйтеуір сырттың қамы, мені бай деп ойлайды жұрттың бәрі, қарапайым ауылдың баласы аузынан кетпеген құрттың дәмі деген сияқты, сосын өзін сипаттайды ше, мысалы, условно. Сосын дальше солай кетеді. Сен бір оқиға өрі болады. Иә, оқиға өрі болады. Жақсы. Ал құрметті көрермен, біздің тарихи квиз интеллектуалдық ойынымыз аяқталды. Біздің студия төрінде Ардақ және Бексұлтан. Ойынның қорытындысы бойынша есеп, енді өзім де таңғалып тұрмын. Бағанан бері есепті санамадым, енді айтып жатыр, 11-де 11. Бұндай тарихта болды ма? Тарихта болмады. Болмады. Бірақ осыған дейінгі бір бағдарламада болды. Ағамыз айтты, достық жеңсін деп, менің балдарым қосып берейін деп достық. Ал былай кездейсоқ, жаңағыдай санамай отыр. Жасанды ғой. Жасанды. Ондай ұнатпаймын. Былай тарихта болмаған иә. Көп рахмет жігіттер. Жалпы тарихты еске сосын бар ғой, бізді көп ұқсата береді. Құсаймыз ба? Егіздер дейді. Білім мен шаш үлгілеріңіз де ұқсап тұр жалпы. Көрермен пікірге жазып кетсін. Көрермен жазып кетсін, иә. Құсайма, құсайма. Бірақ енді Ардақта скулы барса, кішкене не сияқты Бексұлтан. Маған кішкене көбісі келеді да, сіз Ардақтың інісісіз ба деп сұрайды. Сосын біздің көзімізше сұрайды, сендер егізсіңдер ма деп. Уже бір емес, бірнеше рет болған ғой. Былай істеген оны көрермен де жазып кетсін, иә. Құсайма, құсамай ма деген сияқты. Ал енді өзің оператор мырзаға да қабағың кішкене түйе бастапты. Аяқтай. Өзі телефонға үміліп па? Жалпы тарихты еске түсірдік. Ұнады ма бағдарлама? Өзі тарихқа қаншалықты? Жоқ, иә, негізі. Ми қатпарлары ашылды. Жоқ, ми қатпарлары бір толыққанды ашылмаса да, негізі тарихымызды білу міндет қой. Біздің осы бір біздің қазіргі мәз-мейрам болып жадырап, көңіл құсы құйқылып жүрген шақ. Бұл ата-бабамыздың қаншама бізге еңбек сіңірген арқасы. Иә, бір андай банально бұл күнделікті бір айтылатын тіркес сияқты шығар, бірақ оны шынымен сезіне біреу, ол басқа әлем ше, ол басқа дүние. Сол себепті біз егер шынымызбен, тұла бойымызбен, болмысымызбен осы нәрсені егер сезіне білсек, осы нәрсені қадірлей білсек, осы бір елге деген, жерге деген махаббатымыз шынайы болатын болса, әр азаматтың. Онда біздің еліміз гүлденеді. Мінекей құрметті көрермен, осымен бағдарламамызды тәмамдаймыз. Жалпы бүгін тарихтан да бөлек қаузаған тақырыптарымыз көп болды. Ой берер, ой салар, көп әңгімелер айтылды деп ойлаймын тарихтан. Менің жеке өз басыма ұнады. Кішігірім подкаст жанрында, иә, интеллект ойыннан бөлек, иә, подкаст. 10 минут не шарс, 50 минут подкаст.